Атаулы брифингте Асхат Сайдахметұлы ауданның әлеуметтік-экономикалық жағдайымен бірқатар мәселелерге тоқтала кетті. Атап айтсақ, Ақсуат ауданының өнеркәсіп, құрылыс, инвестиция, тұрғын үйді пайдалануға беру, ауыл шаруашылығы мен шағын орта кәсіпкерлікке, автомобиль жолдары мен білім беру және денсаулық сақтау мәдениет саласы бойынша баяндама жасады. Ағымдағы жылдың 10 айында ауданның негізгі әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіштері бойынша былтырғы жылдың есепті мерзімімен салыстырғанда өсу қарқына қамтамасыз етілді деп атап өтті Асхат Сайдахметұлы. Өнеркәсіп өнімдерінің көлемі 847 миллион теңгені құрап, өсу қарқыны 158% болды. Негізгі капиталға салынған инвестициялар 2,4 есеге өсіп, 9 миллиард 675 миллион теңгені құрады. Тартылған инвестицияның 24% бюджет қаражат есебінен болса, 76% жекеменшік қаражат есебінен. Былтырғы жылмен салыстырғанда бюджет қаражатынан тартылған инвестицияның өсу қарқыны 181% болса, жекеменшік қаражат есебінен тартылған инвестиция 3 есеге артқан. Жекеменшік инвестиция негізінен ауыл шаруашылығын дамытуға, ол 3,5 миллиард теңгені құрады, туризм саласын дамытуға 1,5 миллиард теңгені құрады, және тұрғын үй құрылыстарына 1,5 миллиард теңгені құрады. Бұл енді өте үлкен көрсеткіш біздің аудан үшін. Құрылыс жұмыстарының көлемі 5 миллиард 999 миллион теңгеге орындалып, былтырғы жылдың 10 аймен салыстырғанда 2 есеге артты. Тұрғын үйді пайдалануға беру көрсеткіші 28% артып, 7338 шаршы метрді құрады. Оның ішінде бюджет қаражат есебінен салынған тұрғын үйлер 34% болса, тұрғындардың жекеменшік қаражат есебінен салынған тұрғын үйлер үлесі 66% құрап отыр. Жұмыс істеп тұрған шағын және орта кәсіпкерліктің нысандарының саны 11% артты. Ауыл шаруашылығында өндірілген өнімнің жалпы көлемі 123,2% өсті. Мал басы көбейтіп, нарықтың сұранысына сәйкес асылдандыру жұмысына баса назар аударылуға және осы сала бойынша аудандағы ауыл шаруашылығы саласында жұмыстар жоспарлы түрде жүруде. Сондай-ақ, су каналдарының инфрақұрылымын жақсартуда шеткері қалған емес. Бүгінгі күнде иесіз тұрған 19 ішкі шаруашылық каналдарының ең негізгі бесеуіне жергілікті бюджет есебінен қаражат бөлініп, жер актісі мен техникалық төлқұжаттар жасалып, коммуналдық меншікке алынды. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес пайдаланылмай жатқан жерлерді қайтару бойынша бірқатар жұмыстар атқарылып, нәтижесінде 68,1 мың гектар жер қайтарылды. Аудандағы 29 елді мекеннің 25-і таза ауыз сумен қамтылған. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлының тапсырмасына сәйкес мақсатты пайдаланылмай жатқан жерлерді мемлекет меншігіне қайтару бойынша жұмыстар атқарылуда. Бүгінгі таңда 2023 жылға мемлекет қорынан 68 мың гектар жер қайтарылып, берілген жоспар тапсырма 140%-ға жуық артығымен орындалды. Жалпы аудан бойынша елді мекендердің жер телімі 107,229 гектарды құрайды. Оған қосымша ауыл тұрғындарының мал жайылымдығы үшін 53,850 гектар жер 20 жылға резервке қойылып берілді. Сонымен қатар ауыл тұрғындары тарапынан үнемі көтеріліп жүрген келе мәселелердің бірі елді мекендердің шекарасын белгілендіру болған. Биылғы жылы осы мақсатта аудан бюджетінен қаражат бөліп, барлық ауылдардың шекарасы белгіленіп, қазық қағылды. Құжат ресми түрде рәсімделді. Аудан территориясынан өтетін автомобиль жолдарының ұзындығы 697 шақырымды құрайды. Жалпы аудан бойынша жолдарды жөндеуден өткізуге 1 миллиард 293 миллион теңге қаражат бөлінген. Ауданның жолдарын жөндеу мақсатында бірқатар жобалар жүзеге асырылуда. Білім саласында биылғы жылда бірқатар жұмыстар жоспарланған. Айта кетсек, жайлы мектеп бағдарламасы бойынша Ақсуат ауылына салынатын 300 орындық мектептің құрылысы басталды. Республикалық бюджеттен 1,58,3 миллион теңге бөлінді. Сондай-ақ, облыстық бюджеттен білім беру нысандарын ағымдағы жөндеуге қаражат бөлініп, мектептер мен интернатта жөндеу жұмыстары жүргізілді. Денсаулық сақтау саласында аудандық аурухананың материалдық-техникалық базасын нығайтуға 337 миллион теңге бөлініп, 42 миллион теңгеге медициналық құрал жабдықтар сатып алынды. Ауылда денсаулық сақтауды жаңғырту пилоттық ұлттық жобасы аясында 2024 жылы бірнеше ауылдарда дәрігерлік амбулаториялар мен медициналық пункттер салынбақ. Бір аудандық мәдениет үйі, 9 клуб, 11 кітапхана, 1 спорт мектебі, 1 дене шынықтыру, сауықтыру кешені, 1 спорттық модуль, 1 стадион, 1 ипподром, 19 спорт зал аудан халқына қызмет атқарады. Бұл салада Көкжір ауылында клуб үйінің құрылысын салуға жобалық сметалық құжаттар биыл аяқталу үстінде. Одан басқа жекеменшік қаражат есебінен жекеменшік мемлекеттік әріптестіктің негізінде Екпін және Жәндіке ауылдарынан 150 орындық 2 мәдениет үйлерінің құрылысы басталынуда. Оның біреуі Екпін ауылындағы мәдениет үйінің құрылысы биыл аяқталу үстінде.
Күндікті ауылындағы клубы және Қызылкесік ауылындағы мәдениет үйіне ағымдағы жөндеу жұмыстарын біз аудан бюджетіне қаражат бөліп биыл бастап кеттік. Жұмыспен қамту картасы бойынша ауданға 1312 жұмыс орнын құруға квота бөлінген, 10 айда 1545 жұмыс орын құрылып, жылдық жоспар тапсырма 118% орындалды. Басқа да салалар бойынша бөлінген қаражатқа ауданда 3 ауылда мал қорымдарының құрылысы жүруде. Ауылды абаттандыру, көгалдандыру бойынша жұмыстар атқарылуда. 10 ауылға 14 шағын футбол алаңдары, 14 балалардың ойын алаңдары, 4 ауылдағы саябақтарды абаттандыру жұмыстары жүргендігін бөтті аудан басшысы. Брифинг соңында бақ өкілдері мен аудан тұрғындары көкейтесті бір қатар сауалдар мен түйткілі шешілмей жүрген мәселелер бойынша сұрақ қойып, аудан әкімінен жауап алды. Асхат Сайдахметұлы айтылған мәселелерді бақылауда ұстап, жаңа шаруалар мен тың жобалардың жүзеге асуы барысында тынбай қызмет етуге уәде берді. Аяулым Рахымжан, Ерзат Қасембай, Арлан Исаков, Арнайы ТВ6 телеарнасы.